Менің ойымша, енді қазіргі таңда осындай жағдай болып жатқанда бүкіл әлемде, әрине, маска тағу керек. Ең бастысы өзімізге байланысты ғой. Егер өзіміз сақтансақ, дұрыс болады. Әр адам өз денсаулығына жауап берген дұрыс тағып, бірақ кейбір қоғамдық көлікте тақпайды масканы. Сондықтан кішкене болса да бір ауыз айтып түсіндіру қажет, өйткені әр адам, мысалы, бір адамнан бір адамға жұғуы мүмкін. Маска тағу дұрыс. Өзім де ылғи да тағып жүремін, бәріне осылай тағып жүрсін деп кеңес беремін. Сол қолымызды жуамыз, тазалықты жақсы ұстаймыз денсаулық үшін. Ара қашықтықты сақтау керек, қолды жуып отыру керек. Сол, басқа енді көпшілік жиналған жерлерде болмау керек деп ойлаймын. Я, да, соблюдаю дистанцию в общественных местах, одеваю маску, пользуюсь антисептиком. После, когда вот откуда-то пришел домой, мою руки с мылом как следует.